Саламатсыз ба? Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. 1871-1914 жылдардағы халықаралық қатынастар. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Империализге өту кезіндегі халықаралық қатынастардың дамуын зерттеу тарихнамасына сипаттама беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Франция-Германия соғысынан кейінгі Европадағы күштердің ара қатынастардың дамудың негізгі тұжырымдамасына мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Антантаның құрылуы және үштік одақтың құрылуына сипаттама беру, ағылшын-бұр соғысы және орыс-жапон соғысы туралы тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Империализмге өту кезіндегі халықаралық қатынастардың дамуын зерттеу тарихнамасында Карл Маркс Генрих 19-шы ғасырдың немістің экономист ғалымы, саяси экономист, революционер, философ, саясаттанушы, әлеуметтанушы, тарихшы, ғылыми коммунизм теориясын іргетасын қалаушысы үлкен зор ықпалын тигізді. Карл Маркстың негізгі еңбегі «Капитал» деп аталады. Назар аударыңыз. Осы слайдта Карл Маркстың портреті көрсетілген. Карл Маркс революционердің ғылыми коммунизм теориясын іргетасын қалаушысының ең ірі басты еңбегі «Капитал» 1867 жылы жарыққа шықты. Назар аударыңыз. Карл Маркстың еңбегі «Ведение критику гегелевской философии права к еврейскому вопросу». 1845 жылы Карл Маркс және Фридрих Энгельс біргіп Франкфурт-на-Майне қаласында брошюра «Святое семейство»-ны жарыққа шығарады. 1845 жылы Карл Маркстың тезистері шығады «Фейербарх» туралы Людвиг Фейербарх деп. 1848 жылы Карл Маркс және Фридрих Энгельс программа бағдарлама «Союз коммунистов» манифест коммунистической партии сол осы еңбекті жарыққа шығарады. Құрметті студенттер, осы слайдтан Фридрих Энгельстің портреті Карл Маркстың бірігіп шығарған еңбегі «Капитал». Назар аударыңыз. Фридрих Энгельс, неміс революционер және ғалым. Фридрих Энгельс бірігіп Карл Маркс пен коммунистік партияның манифесін бірігіп шығарады. Содан кейін Карл Маркс қайтыс болғаннан кейін «Капиталдың» екінші томдарын жарыққа дайындап шығарады. Назар аударыңыз. Макс Вебер. Империализмге өту кезіндегі халықаралық қатынастардың дамуына зерттеу тарихнамасы өзін үлесін қосады. Осы слайдта қысқаша сипаттама берілген, назар аударыңыз. Осы зерттеу тарихнамасында Фернанд Брудель, француз тарихшы, өзінің еңбектерінде назар аударған осы капитализм қатынастарды 16-17 ғасырлардағы жаңа қалалар жер орта теңізінде пайда болған туралы зерттеген. Осы слайдта, құрметті студенттер, Фернан Бродельдің шығармашылығына қысқаша сипаттама берілген. Назар аударыңыз. 19-шы ғасырдың соңына таман капитализмнің империализм сатысына өту кезінде капитализм тән экономикалық күшейе түсті. Экономикалық дамудың теңізіндегі дүниежүзілік саудадағы бәсекені ұлғайта түсті.
Франция Пруссия соғысы 1871 жылы Франкфурт бітіміне қол қойумен аяқталды. Халықаралық жағдайда түбірлі өзгерістер әкелді. Экспансиялық сыртқы саясатын күшейе түскен кайзерлік Германия кез келген елмен әскери шиеленіске түсе қалған жағдайда Францияның міндетті түрде сол елдің одақтасына айналып біліп отырды. Сондықтан Отто фон Бисмарк Германияға көрші елдермен Франциясын арасына сына қағу үшін шешуші қадамдар жасауға асықты. Германия империясының өсе түскен экономикасы және әскери қуатты Австро-Венгрияның сыртқы саяси бағытына өзгеруіне әсер етті. Осы жылдарда екі әскери саяси блоктар пайда болады. Осы слайдта, құрметті студенттер, қысқаша сипаттама берілген назар аударыңыз. 19-шы ғасырда Африка, Полинезия, Азия, Америкада бос қалған елдер қалған жоқ. Осы Европа елдері, Германия, Франция өзін қотарларын жаулап алды. 1882 жылы үштік одақ құрылды. Оған кірген Германия, Австро-Венгрия және Италия мемлекеттер. Үштік одақ Берлин конгресінің нәтижесінде қалыптасқан Европадағы күштердің жаңа арасында мемлекеттің отаршылдық бәсекелесінің көрініс табуы. Ең алдымен Англия мен Францияның және Англия мен Ресейдің үштік одақтың қалыптасуына әсер етті. Итальян буржуазиясы Германиямен жаһандасуға бет бұрды. Құрметті студенттер, осы слайдта үштік одақтың елдері көрсетілген. Бұл деген Германия, Турция және Австро-Венгрия. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, үштік одақтың қызметіне қысқаша сипаттама берілген назар аударыңыз. Австро-Венгрия және Осман империясы 19-шы ғасырдың басындағы халықаралық қатынастарда. Осы картада назар аударыңыз. Осы мемлекеттер көрсетілген. 1882 жылы нәтижесі 20 мамырда Германия, Австро-Венгрия және Италия арасында үштік одақ деп аталатын одақтың шартқа қойылды. Шарт үштік одақтың әрбір қатысушы мүшесі басқа елмен соғысып қалған жағдайда Франциядан басқа елдерге бейтараптық сақтауға міндеттенді. Отто Бисмарктың орнына келген жаңа канцлер Каприви бас штабты және император екінші Вильгельмнің әскери бағдарын жарлық жағынан қолдады. Одан сыртқа саясатта ұстанған жалпы бағыты бойынша Германия француз-орыс блогына қарсы соғысқа дайындалуға тиіс болды. 1887 жылғы француз-герман қақтығысынан кейін Франция үкіметі Петербургте Ресеймен әскери одақ құру мүмкіндіктерін ойластыра бастаған. Құрметті студенттер, осы картада Осман империясы 19-шы ғасырда көрсетілген. Назар аударыңыз. Француз-орыс одағы 1891 жылы тамызда пакті жасалды. 1892 жылы жазда француз бас штабының өкілдерімен орыс бас штабының өкілдері әскери конвенцияға қол қойды. 1893 жылы француз-орыс одағы ресми сипат алды. Германия өзін алдында дүние жүзін бөлісуге байланысты ауқымды міндеттермен қоя отырып, аса қуатты флот құруға кірісті. Құрметті студенттер, осы 19-шы ғасырдың халықаралық қатынастарға қысқаша сипаттама берілген. Бұл деген екі әскери блок, антанта және үштік одақтың қарым қатынастары. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осы слайдта Балқан аралдығы көрсетілген. Құрметті студенттер, осы 19-шы ғасырда Африка елдерінің отарлары, Европа отарлары болып қалды.
құрметті студенттер, осы картада Африка 19-20 ғасырдың басындағы барлық территориясы Европа мемлекеттерінің отарлары болып көрсетілген. Назар аударыңыз. Леопольд II және Африка. Леопольд II король өзінің шайқасын бастады. Отарларын, Африка отарларын жаулап алды. Франция және Португалия елдері Африкан отарларына күресін бастады. Франция Алжир отарын жаулап алды. Назар аударыңыз. 19-шы ғасырдың аяғында Эфиопия мемлекетті Италия жаулап алды, алауды бастады. Италия мемлекеті Ливия отарын жаулап алды. Назар аударыңыз. Осы слайдта Ливия, Египет және Алжир отарлар көрсетілген. Европа мемлекеті Бельгия, Конго отарын жаулап алды. Осы картада көрсетілген назар аударыңыз. Неміс отарларында Герера және Гатентон елдерінің көтерілістер басталды. Осы картаға назар аударыңыз. XIX ғасырдың аяғында, 20-шы ғасырдың басында екі әскери одақ, үштік одақ және антанта шиеленістер басталды. Осы кестеге назар аударыңыз. Испан және американ соғыс 1898 жылы басталды. Құрметті студенттер, осы слайдта пушкалар дайындау басталғаны көрсетілген. Құрметті студенттер, осы слайда испан және американ соғысы картасы көрсетілген Куба аралы үшін назар аударыңыз. Осы бірінші дүниежүзілік соғысын басталуындан Германия осыған дайындалып строительство кораблей класса дредноут бастады. Англо-бур соғысы. Осы картада көрсетілген назар аударыңыз. XIX ғасырда оранжевое свободное государство және Трансваль. Ағылшын бур соғысы 1899-1902 жылдары. Ұлыбритания мен оңтүстік Африка бур республикады. Трансваль және азат оранж мемлекеті арасында саяси экономик шиеленістер негізінде орын алды. Оның басталуына Трансваль президенті Крюгердің шетелдіктерге әсіресе онда тұрып жатқан ағылшындарға сайлау құқығын беруден бас тартуы түрткі болды. Бірақ соғыстың басты себептері ағылшындардың Кейптауннан Каирге дейінгі ұлан байтақ жерде отарлық империя құрып, оңтүстік Африканың алтыны мен алмазын өз қолдарына алуға тырысушылығы болды. Алғашқы кездер бурлар ағылшын әскерлеріне табанды қарсылық көрсетіп, бірқатар ұрыстарды жеңіске жетті. Бірақ 1890 жылы көктемде күші басып Англия қарсы шабуылға шығып, маусым айының аяғында бур әскерін талқындады. 1902 жылы 31 мамырда Вернингте қол қойылған бітімін аяқталды, бур республикасы Британ отарына айналды. Орыс-жапон соғысында Ресейдің жеңілісі 20-шы ғасырдың басында басты қарсылыстар Англия мен Германияның айналасына мемлекеттердің топтасуын жеңілдетті.
1904 жылы ағылшын-француз Антанта шартынан кейін Англия антигерманик коалицияға Ресейді тарту үшін бар күшін жұмсады. 1907 жылы құрамына Англия, Франция және Ресей кірген үштік Антанта одағы құрылды. Италия түрк соғысы Түркияны қатты әлсіретті және Балқан мемлекеттерін бірігуін тездетті. 1912 жылы Қазанда Балқан мемлекеттері ұлы державаларды Түркиямен бітімге делдадық жасауын өтінді. 1913 жылы мамырда Балқан түбегінің саяси шекарасын анықтаған Лондон бітім шартына қол қойылды. 19 ғасырдың ортасында екі мемлекет құрылды. Оранжевое свободное государство және Южноафриканская республика Трансваль. Құрметті студенттер, осы слайдта үштік одақтың құрылуы, осы одаққа үш мемлекет кірілуі Германия, Австро-Венгрия және Италия көрсетілген. Антанта әскери блогы құрылуы көрсетілген. Назар аударыңыз. 1914 жылғы шілде дағдарысы. Соғыс басталуын 1914 жылы 28 маусымда Сараевода Босния мен Герцеговинаның Австро-Венгр әскерлерін жаттығуларына келген Австрия тағының мұрагері эрцгерцог Франц Фердинандтың өлтіруі сылтау болды. Террористік акне іске асырушы млада босна ұлтшылдық ұйымның мүшесі Гаврила Принциптің ұлт-серб болып шықты. Құрметті студенттер, осы слайдта Гаврила Принциптің портреті көрсетілген. Назар аударыңыз. Австро-Венгрия үкіметі Германияның мақұлдауымен мұны Сербияға ультиматум қоюға негіз бар деп шешті. Ультиматумның талаптары Сербияның тәуелсіздігіне нұқсан келтірген дәреже еді. Бүкіл бір айын бойында Европаның ұлы державалар эрцгерцогтың өлімінің салдары қалай болады екендігін талқылаумен болды. Герман императоры екінші Вильгельм австриялықтары сербті құртуға айдап салды. Ресей, Франция және Ұлыбритания австрия-германдықтың бұл әрекетін тойтарыс беру керек деп есептеді. Серб үкіметі Ресейдің кеңесі бойынша ультиматумның барлық талаптарына келісті, бірақ бұл есепке алынбады. 28-ші шілдеде Австро-Венгрия армиясы Сербияға басып кірді. Европа еріксіз соғыс өртіне шарпылды. 29-ші шілдеде Ресей ішінара мобилизация жарияланды. 1914 жылы 1 тамызында Германия Ресейге, ал 3 тамызда Франция соғыс жариялады. Келесі күні соғысқа Ұлыбритания кірісті. Тамызда Германияда Жапония соғыс жариялады. Оның мақсаты Германия отарларын Қытайға еліктермен тынық мұхиттағы аралдарды басып алу еді. Германия өз жағында соғысқа Түркияны, соңынан Болгарияны тартты. Закавказияда, таяу шығыста Балқанда және Африкада герман отарларында жана майдандар ашылды. Осылай бірінші дүниежүзілік соғыс басталды. Құрметті студенттер, осы дәрістің бекіту сұрақтарына назар аударыңыз, силабусты көрсетілген. Құрметті студенттер, бүгінгі дәрістің ұсынылатын әдебиет, назар аударыңыз. Осымен дәрісіміз аяқталды, сау болыңыз.